Деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ол адамның. Барлық әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың демекші, құрметті ұстаздар, сіздерді бүгінгі келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Осындай ауыртпаушылығы мен жауапкершілігі мол кәсіпті ұстанып жүргендеріңізге үлкен рахмет айтамыз. Сіздердей ұстазымыз барына біздер мақтан етеміз. Осы орайда мектеп парламенті сіздерге жылы лебіздерімен үлкен алғыстарын білдіргісі келеді. Ұстаз – ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, адамгершілік, рухани бағыт бағдар беруде ұстаздардың алар орны ерекше. Осы тұрғыда мектеп парламентінің атынан мектеп директоры мен және мектеп ұстаздарын шын жүрекпен құттықтаймыз. Сіздерге шығармашылық табыс, ғылыми ізденіс тілейміз. Wonderful teacher Melika, I can greet you on the Teacher's Day. Thank you for teaching me English and expressing past simple and present simple and explaining reading grammar. I wish you health, happiness and joyful mood. Құрметті, аяулы да ардақты ұстаздар, сіздерді келіп жеткен мерекелеріңізбен құттықтай отыра, Алиев Еркебұлан ағай мен Әбілқасымов Мерлан ағайға ерекше алғысымды білдіргім келіп отыр. Жалпы, ағай, сіздерге өте көп рахмет. Сіздердің арқаларыңызда біз өзіміздің сүйікті ісімізбен шұғылданудамыз. Естеріңізде ме, ең алғашқы жарысқа командамызбен барған уақытта сіздер бізге ерекше өздеріңіздің қолдауларыңызды білдіріп ұрысқан болатынсыздар. Сол уақытта біз бір командадан жеңіліп жатқан уақытымызда Мерлан ағай бізге: «Егер осы командадан ұтылсаңдар, сендер волейбол деген нәрсені ұмытыңдар», – деп ұрысқан болатын. Жалпы, Алиев Еркебұлан ағай, Әбілқасымов Мерлан ағай, сіздерге өте көп рахмет. Сіздерге деген алғысымыз шексіз. Алдағы уақытта сіздердің үміттеріңізді ақтайтын оқушыларыңыз болып қаламыз. Сіздерге көп көп рахмет. Құрметті Балжан Ерлановна, келіп жеткен мейрамыңызбен! Сіз мен үшін үлкен бір тұлғасыз. Себебі сізбен өткен әр сабақ ерекше. Орыс тілінен жаттатқан өлеңдеріңіз әрбір сәтте есімде. Осы уақытқа дейін берген біліміңіз үшін тағы да мың алғыс. Благодаря вам я научилась писать чисто и грамотно. Мы вас любим. Құрметті Меруерт апай, мен сізді Ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. «Бүркітбай, қасқа қара» деген жарқын дауысыңыз бен қаталдығыңыз бізге көп нәрсе үйретті. Бізге сынып жетекші болып, биология пәнінен сабақ бергеніңіз үшін сізге алғысым шексіз. Біздің болашағымыздағы жетістіктерімізді көріп, естіп, қуанып жүре беріңіз. Құрметті ұстаздар, сіздерді келіп жеткен мерекелеріңізбен құттықтай отыра, өзімнің сүйікті ұстазым және де екінші анамдай болып кеткен Ахметова Жазира апайға ізгі тілегімді, ыстық лебізімді білдіремін. Ұстазым менің еріншектігімді жеңіп, жобаларға, түрлі жарыстарға апарды. Көптеген белестерді бірге бағындырдық. Ұстазыммен көптеген қызықты оқиғаларды бастан кешірдік. Менің ойымды ашық айтуға және де ойымды еркін жеткізуге үйреткеніңіз үшін сізге мың алғыс білдіремін. Ұстаздан шәкірт озар демекші, сіздің жолыңызды қуып, сіз секілді жанашыр, мейірбан ұстаз болғым келеді. Құрметті Әсия апай, сізді келіп жеткен мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймын. Мені сайрап отырған қыз деп елестететініңізді, фамилиямды Тасболат емес, Тасболатова деп атайтыныңызды, сонымен қоса маған қиын болған дәрежені дәрежеге шығаруды ұқтырғаныңыз үшін сізге алғысым шексіз. Сізге минус шексіздік емес, плюс шексіздік бақытын тілеймін. Заравшина Жұлдызай апай, ардақты Ұстаздар күнімен сізді құттықтаймын. Сіздің бізге жаныңыз ашып, ұрысқаныңыз да, қуанғаныңыз да көз алдымызда. Сіздің күлкіңіз біз үшін бақыт. Сіз екеуміз алғаш рет жобаға барған күніміз есімнен кетпейді. Сіз мен үшін қуанып, қасымнан табылып, қолдау бергеніңіз мен үшін қуаныш. Бұл мектепке бесінші сыныпта ауыссам да, сіздің арқаңызда барлығымен тез дос болдым. Сіздей сынып жетекшім болғанына қуанамын.